Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге мен, Ера, достар. Бүгін бізде выживание жалғастыратын боламыз. Достар, сіздер төменде подписаться деген қызыл кнопканы басып, лайк басып кетіңіздер. Біз алдында мынаны біз салған болатынбыз, достар. Енді мен мынаны алдыңғы бөлімде айтқан болатынмын. Мынаның астын өзім салып, до конца жалғастырып, ары қарай жалғастырып, астына заттар әкелем деген болатын. Міне, әкелдім. Мына жақтағы нені көшірген болатынмын, айтпақшы. И мен уголь таптым, өзіме уголь табып алдым. Оны сіздерге мына жақтан дәлелдей аламын мен. Міне, мына үңгірдің ішіне өзім түсіп, кәдімгідей видеодан тыс өзім тапқан болатынмын. Бүгін біздер, достар, видеоның атауынан көрген болатынсыз, көрген шығарсыздар. Бүгін біздер, конечно, мал асырайтын боламыз. Бірінші кеттік, оның қорасын салып алайық. Так, оған қорасына неге не болады? А, астына тағы верстак, ойбай. Астына тағы верстак салдым, достар. Андай көп демалып қойып жатырмын да, достар. Деп ше. Ё-моё. Мә, бізге оны жасау үшін, достар, оны жасау үшін палка керек. Ағаш сындырып әкел. А, тоқта, тоқта, тоқта. Қазір мен оның бір пәлесін қыламын. Бізде, мына қараңыздар, алдында тапқандарым бар. А, жоқ, бәсе. Сандығымның ішінде екен ғой ол. Ана жақтан дауыстар шығып жатса, достар, мән бермеңіздер. Енді біз деген, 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 а, біз балта жасаймыз дедік қой, айтпақшы. Оған палка керек. Так, міне. И каменный топор жасаймыз. Достар, лайк басып, арнаға тіркеліп кетіңіздер. Бұйырса, деген біз 5000-ға жетеміз. Сосын мен 5000-ға арнап, конечно, дерзкий видео түсіретін боламын. О, дым шығып қойған мына ішінен. Достар, ананы қараңыздаршы. Ананың бәрі бір неде тұрған сияқты. Ауада. Шын өмірде де сөйтіп тұрса да, достар. Просто ойлаңыздаршы, кетіп бара жатқан кезде сондай тұрса да. Логикаға сыймайды ғой мынау. Ё-моё. Алдында мен, достар, өзім каналыма бір апта бұрын ғой. Жоқ, 2 апта бұрын. Өз каналыма не түсірген болатын? Майнкрафттың логикасын. Соны көріп, тамашалап кетіңіздер. Достар, актив деген мощный болып жатыр, кәдімгі пышный болып жатыр. Алдыңғы видеом өзіме неше просмотр жинап кеткен. Потолок, достар, потолок. Что-то мен хейтерлерім көбейіп кетті, достар. Хейтерлеріме не істейміз? Видео шығарайық па? Хейтерлеріме арнап, соны комментарийға жазып кетіңіздер. Так, так, так. Біз енді палка жасаймыз, палка. Так, ана жақтан, достар, дауыстар шығып жатыр. Неше рет айттым уже. Сондай дауыстар видеодан шығып тұрса, сіздерге по-любому ұнамайды ғой, любой адамға ше. Мә, достар, ағаш жетпей қалды ма, не? А, палка жетпей қалған екен ғой. Так, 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 так. Мынадан екеу жасасақ. Ой, біреу ғана жасалды ма? Ё-моё. Достар, лайк басып, арнаға тіркеліп отырайық. Және де, достар, не айтам дедім. Так, так. Әлі шахтаға бармадық та, достар, біз. Шахтаға бару керек. Мен сіздерге уже шахтаға баруды алдында айтқам, айттым ба, білмеймін. Алдыңғы видеоларды қарап кетіңіздер. Мынау уже нешінші бөлім? Бір қазір бесінші бөлім болып жатқан шығар, достар. Алд, мен неше видео түсірдім уже бұл выживанияға. Выживание деп айтыла ма, достар? Қалай айтылады? Так, так, қысқа болып кетті. А, ну нормально, нормально, жетпей қалды қазір. Е, мен екеу жасадым ғой, че-то. Мынаны біз бүйтуіміз керек онда. Бүйтеміз, бүйтеміз, бүйтеміз. Так, так. Достар, вообще жеткіліксіз болып жатыр. А, жетті, нормально, достар, екеуі артық қалды. Так, енді біз мынаны бүйтіп, бүйтіп болды, достар, қорамыз дайын. Шағын қорам менің. Так, енді біз мына сындырып алайық. Ух, достар, ё-моё. Ойбай, ойбай, мынау өспеген екен ғой. Өсті ғой да? Ту, жартысы кетіп қалыпты. Ё-моё. Так, енді біз мынарды егіп тастаймыз, конечно. А, сиыр, бәсе неге жаныма жетіп келді десем. Келе ғой, келе ғой, келе ғой, келе ғой, келе ғой. Бір сиыр мен бір қой асырасақ жететін шығар да? А, жоқ, екі сиыр асырақшы. Бір-бірімен будандасады, и бала туады. Болды емес пе? Так, так. Мыналар тағы түсіп қалған ба? Бағана ғана шығардым сендерді мен видео түсірмей тұрып. Түсіп қалды өздері. Артынан жүрме өз. Ой, жаным мен, ой, жаным. Енді бір тағы бір екеу керек. Жарайды, осы екеу жетеді бергендер. Ух. Кіріңдер, кіріңдер, кіріңдер. Ұялмаңдар, ұялмаңдар. Өз үйлерінде. Ой, ой, кешір, кешір, кешір. Жемейсің ба не? Келсей. Бергіш, бергіш, бергіш. Бергендер, бергендер, бергендер. Жай, есік жауып қоямын. Сіздер қамамаймын, ойламаңдар қамайды деп. Жете ма? Болды. Қалған сиырлар деппін ғой. Мыналарға будандасатын адамдар керек. Так, так, так. Осындай кезде қой мен сиыр табылмай қалады. Обязательно. Ағашты алмай қой. Еге салайық. Так, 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 так. Еге саламыз. Не істейміз, не істейміз біз енді? Ту, достар. Мыналардың барлығын егіп қояйық. Зато келесі видеоға дайын тұрады да. Ә, достар, мына атты да өзімізге үйретіп алу керек. Вообще таппадым, достар. Ё-моё. Вообще дым тапқан жоқпын. Дым тапқан жоқпын дегенде андай қойды көбейту керек қой. Мә, мынаған сәбіз керек қой айтпақшы, достар. Оны да ұстау керек. Так, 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 так. Бүйтеміз бұларды енді. Бұларға енді не істейміз, достар? Көп, көп, көп деген бұларға не керек? Ойбай, ойбай, үйге кірсей. Көп деген бұларға жем, шөп керек. И бұларға енді будандасатын жанына малдар керек. Достар, осымен видео аяқталды. Видео қысқа болып қалды. Осымен видео аяқталды. Сіздермен бірге болған мен Ера. Давайте.